Қазақ-Қытай қарым-қатынасына жаңаша қарқын берер кездесу. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қытай Халық Республикасына жасалғалы отырған мемлекеттік сапар аясында ертең Қытай басшысы Си Цзиньпинмен кездесіп, бірқатар ортақ мәселелерді талқылайды. Сапардың салмағы туралы тілшіміз Гүлжан Марқабаева Бейжіңнен баяндайды. Демографиялық дүмпу экономикалық қарқын әлемдегі екінші экономика саналатын Қытайдың саяси сахнадағы салмағын өлшеп жатуда артық. Ал Қазақ-Қытай қатынасы шекаралы шектен асып, сенімді саяси стратегиялық серіктестікке айналғалы қашан. Жалпы Бейжіңдегі бұл кездесу Қытай тарапының ұсынысымен өтіп жатыр. Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитінің қарсаңында Нұрсұлтан Назарбаевты Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин арнайы өз шақырған болатын. Ертең қос елдің президенттері екі елге ортақ бірқатар мәселелерді жоғары деңгейде талқылайды деп жоспарланып отыр. Олардың ішінде сауда-саттық, инвестиция мен индустриализация, ауыл шаруашылығы мен көлік транзиті секілді қос елдің экономикасы үшін маңызды салалар бар. Сондай-ақ кездесу қорытындысы бойынша қос тарап бірқатар құжаттарға қол қояды деп күтілуде, бірақ нақты қандай келісімге қол жеткізілетіні әзірге белгісіз. Жалпы бұл президент Назарбаев пен Си Цзиньпиннің 18-ші кездесуі былтыр дәл осы уақытта маусым айының басында біздің елге Қытай елінің төрағасы мемлекеттік сапармен келген болатын. Жалпы соңғы 3 жылда қос елдің президенттері 10 мәрте кездескенін ескерсек, бұл Қазақ-Қытай қатынасының тереңдеп жатқанының куәсі болса керек. Жалпы барыс кел жиілеген сайын алыс беріс те артып жатыр. Қолда бар дерек бойынша қос елдің тауар айналымы 10 миллиард долларға жеткен. Гүлжан Марқабаева, Ержан Қанапияұлы, Дулат Интебеков, хабар 24, Бейжіңнен.